31-33'te қазақтар аштықтан қалай қырылып қалды, сол заман болмасын десең, енді әрбір қазақ үйіңде астық сақтауға тырыс. Ол бәрібір мына заман алай дүлей болып келе жатқан мына заманда саған бәрібір керек. Қай заманда да керек. Мына соғыс енді өткенде бір халықты үміттендіріп бір айтқам, әй осы Қазан Қарашаның ар жақ бер жағында қалай болар екен деп. Себеп Қазан Қарашада Американың мына президенттік сайлауы болады ғой. Енді сол мына Байден шал енді өзінің сайлауының ар жақ бер жағында бірден істеп қала ма деп үміттенгенбіз. Сөйтсек, бұл соғыс ұзаққа созылатын сияқты. Бұл әңгіме енді, бұл жыр енді ұзаққа созылатын жыр болатын сияқты. Сондықтан мен енді бұл жерде айтам, бұл соғыс ұзаққа созылған сайын, бұл астық мәселесі жалғасын таба береді. Енді әрине менің осы сөзімнен кейін билік тарапынан дереу болмаса да біраз бір жауаптар шығады. Биыл жаңағы бәрі дұрыс, бәрі жақсы. Общем, Тоқаевтың қалтасында 2 тал тоқашы бар екен. Қалаңдамаңдар, сол бүкіл Қазақстан болып 20 миллион халық сол Тоқаевтың 2 қалтасындағы 2 тоқашты кеміріп аман қаламыз деп сендіреді мемлекет. Оған сенбеңдер. Бұл мемлекет суайттардан құралған мемлекет. Бұл мемлекет жер шарында жоқ, адамзат тарихында болмаған сұмдық жүйе бұл. Бұндай жүйе адамзат тарихында болмаған. Менің айтатыным осы. Тағы бір нәрсе айтам дегем, бензин қымбаттайды. Ойбай. Қай жерге отырсам екен, бір жерге отырып сөйлейін. Бензин қымбаттайды. Неге бензин қымбаттайды? Қазір міне мен кеше YouTube'те постқа салдым, ана коммунити бөлігінде салдым. Сосын мына ойбай, мына аяғым жібі шығып кетіпті. Байлап қой. Мына Украина қазір Ресейдің өзі қанша кеше салдым ғой, аударып отырып салғам. Мына мұнай өңдеу зауыттарына Украина деген енді сұмдық шабуыл жасап жатыр. Білесіздер, бұл Украина өзі бір қиын жағдайда. Мына батыстың көмегі, мен үнемі айтам, мына батыстың көмегі туралы. Олар енді сөздің шыны Украина өлгелі жатқанда аузына су тамызып қана тұр сөздің шыны. Оның дәлелі Блинкеннің өзі келіп қайтты ғой, 2 миллиард доллар берем деп. Ол әгі алдыңғы жолға 61 миллиард долларлық көмектің сыртында. Содан енді бірден байқайсың да, мына саясатта көп нәрсе ашық айтпайды ғой, бірақ астарлап жеткізеді. Оны енді бұлай бітіп ойласаң өзің ақ түсін аласың. Сонда мына Блинкен келді. Өткендегі 61 миллиардтың сыртында енді тағы 2 миллиард берем деді. Бұлай қарасаң қуанышты жағдай. Украинаның деген енді бала шағасына дейін бір ракета мініп жүрген сияқты да бәрі. Жоқ, ондай емес. Бұл беріп жатқан қарулардың Украинаға әлі жеткілікті еместігінің дәлелі дәл сол кезде Блинкеннің жазған Twitter'дегі, яғни қазіргі атыменен X платформасындағы жазуларын аударып салғанмен қатар, дәл сол кезде Зеленский Жасылбай не деп жазды екен деп Twitter'ын қарадым. Оны да тура сол күйінде қалай жазды, солай аударып сіздерге мына WhatsApp'тың коммунити бөлігінде салып қойдым. Сонда Зеленский не дейді? Біз дейді, әріптестеріміздің дейді, одақтастарымыздың мүмкіндіктерінің қаншалықты екендігін білеміз дейді. Мынау зұлымдыққа қарсы дүниежүзілік одақ құрайық дейді. Ол одақ Украинада жеңіске жетуге тиіс дейді. Сосын ол бүкіл дүние жүзінде кез келген осындай зұлымдықтың кез келген екіншісін жеңе алатын болады. Яғни дүние бірігіп отырып Украинада дәлелдеңдерші дейді. Және бір сөзі бар. Біз дейді одақтастарымыздың қандай мүмкіндіктері бар екендігін білеміз дейді. Ол деген сөз сенің қалтаңда бола тұра бермей тұрсын. Яғни бір миллионер сенің туысыңа, немесе бауырың дейші, миллионер деген, немесе досың, курстасың дейді. Миллион доллары бар.
Сен қарыз сұрасаң саған 50 теңге берген сияқты әңгіме ғой. 50 теңге. 50 теңгемен не істейсің? Bir нан келе ме Қазақстанда қазір? Келмейді. Тура сол сияқты Зеленский дәл сол Блинкен келген кезде Twitterде сөйтіп жазды. Біз одақтастарымыздың қандай мүмкіндіктері бар екенін білеміз деп тұрып жазды. Соны оқып отырып сөздің шыны көңіл босап кетті. Қатты босап кетті. Бұл батыс неге бірден бұл мәселені шешпей жатыр? Орыс тұмсықты тығып алды. Орыстың және Путиннің мінезі бойынша енді өллахи беллахи ол өз жерден кетпейді. Путин қадалған жерінен қаналмай қоймайды. Және бұл оның саяси барлық қолында ұпай сол. Ол осыдан басқа ода ұпай қалмады. Ол орыс шовинизммен ғана билігін сақтап отыр. Енді не істейді? Енді батысқа сол орыстың сол тұмсығын тығып алған кезінде тура былайша айтқанда бір қасқырды қақпан қаптырып алды. Сирағы қақпанда тұр. Енді сол қасқырды аяма жаңа асықпай отырып тірідей сояды. Баяғыда қазақтың жігіттерінің бір жауыздығы болған. Бір қойшының қойын тұтас қырып кеткен, малын тұтас жаңағы тамақтап кеткен қасқырды қақпанға түсіріп алғанда сол жігіттер соны тірідей соятын болған. Тірі сойғанда жаңа қасқыр ырсалаң етіп дейді, ана сойған қасқырдай біреу ыржақтап жаңағы аузын жаңа жия алмас, езуін жия алмай қойса, ыржақтаса қазақ айтатыны бар ғой, сойған қасқырдай неғып ыржақтап тұрсың дегенде, ана терісін тірідей сыпырып алған кезде қасқыр ана ыржақтаған құсап енді беті тыржияды ғой, сөйтіп тыржияды екен. Соған қазақтың сойған қасқырдай неғып ыржақтап тұрсың дейтін содан қалған. Қазір батыс сол Ресейді, сол қақпанға түскен қасқырды тірі сойғандай Ресейді тірідей соймақшы, терісін тірідей сыпырып алмақшы. Мақсат сол. Оны бір қақшекеден тарс еткізіп ата қойайын деп тұрған батыс жоқ. Сондықтан оның қанын әбден сорғытып, соғымның етін асып алып бір сөреге ілуші едік қой, қанын сорғытып, жаңа сорғысын деп тұздап тұрып. Қазір батыс, Америка мен Еуропа сол Ресейдің қанын жаңағы тамақтан кәсіби соғым сойғыштар біледі ғой, жаңа тамақтан жаңағы пышақты жаңа орып жіберген кезде қорқыратып тұрып қанын ағызтады. Ал енді мына сартсауан көбінде қанын ағызбай, ет салмақ тартады деп қанын толық ағызбайды, сосын еті дәмсіз болады. Сосын олардан жаңа иіс қоңыс бірдеңе шығып тұрады, өзінен де етінен де жалпы. Қазақ оны еттің қанын толық ағызтады, сойып болғаннан тіпті асып қойып сорғытады мысалы.